ел жұрттың мінезіне қарай Жәнібек сияқты оның алғыр әншілерінің арқалы әлеуетті әншілерінің орындауында біздің құлағымызға бейне бір ұя салып алғандай. Жаңа екі үш ән айтты, мұндай таусылып, төгіліп, босап айту әй көп әншілердің қолынан келе бермейді. Әншіліктен ол белгілі нәрсе шамшыл келеді. Өнер адамдары жалпы кірпияз болу заңды. Тоң мойын адам, еті қалың адам өнер иесі бола алмайтын болу керек. Ол нәзік, ол қабылдағыш, сылт еткен, сырт еткен сөзді жүрегімен қабылдайды. А бірақ Жәнібекке тең келу үшін Жәнібек жапсарлас, Жәнібек тағдырлас әнші болу үшін ол ойлануы керек. Өйткені Жәнібек ойландырады, толғандырады, тебірендіреді. Ол жай ғана лирикалық әндердің, қазақтың халық әндері, анау тосыннан қашып болған күйдім сүйдімнің айналасында емес, әнді драмаға айналдыратын, кәнігі драма артистерінше құбылатын, құлпыратын өнер иесі, шабыт иесі. Жалғыз өзі бүтін театр құрғандай. Жаңа домбыраны айтты, алтын шу маржан, байқап отырсыздар, әрбір шумағы, әрбір жолы әннің мәтінменен ән екеуі жыласып көрісіп жатыр. Тура төтесінен айтқанда. Ал әні бір жақта, сөзі бір жақта әнді сізбен біз қазір астыңдап жүрміз бе? Балықтырып айту. Сөзінің басын дұрыс бастап, аяғының қайда қалғанын білмеу. Қазір көп әншілердің екі жолын атап та жіберер едім, бірақ дәл осы мереке күні, бұл енді мереке күні, бүгін біздің әйгілі әнші, үздік орындаушы, озық орындаушы, Абай елінен шыққан, бүкіл қазақ жерін әнмен әлпештеген, әліптеген, көмкірген, әнмен көрінген біздің Жәнібек жаңамен ұлы деген сөзді тегін айтқан жоқ, оның өлгенін күтіп жүру. Біз сол ұлыны айта алмай қалғанымыздан да бәлкім кейде бір өкініштер ұялайды. Жақсылығын, жақсы істерін кезінде айтпай, кейін опынып, кейін өкініп жату бұл қазақ атамның ежелден келе жатқан салты. Оны Абайдан бастап кейінгі шайырлар, бүгінгі қаламгерлер, өнерге қатысы бар жандар түгел айтып жүруге болады. Бағаланбай кеткен таланттарымыз қаншама. Мінекей 43 жасында сол Абай ұрпағы Ербол әулетінен тараған біздің Жәнібек кішіпейіл, қарапайым, халықшыл, думаншыл, көпшіл, шешен, сыпайы сөйлеу, сызылып, наз айту, әйтпесе бұртыңда көп күлу, барлығы қазақы болмысқа қазақ психологиядан туып жататын. Нағыз қазақ әншісі, қазақ азамат еді. Өзінің мәдениетін, өнерін, әдебиетін түгел таныған өте зерек те, дегдар бүтін болмыс еді Жәнібек. Жәнібек Кәрменов біздің барлығымызға оның өнері қымбат, оған сөз жоқ. Бүгінгі кеште бір өзгешелеу кеш болайын деп. Негізінен шәкірттер ән шырқайды. Жәнібек тойына бүгінгі өскелең жастардың шама шарқын байқайсыздар ағайындар, оның достары қатысады. Өздерің сүйіктігін тыңдайтын әншілермен қатар шәкірттер. Бүгін осы кешке дейін естеріңізге салайын, Құрманғазы атындағы ұлттық консерваторияның қалған дәрі кафедрасында Жәнібек Кәрменовтың 60 жылдығына арналған жас әншілердің конкурсы өтті. Сол конкурста жеңімпаз атанған қыз жігіттер тыңдайсыздар. Мұның өзі бір үлкен медеу ғой көңілге. Өйткені Жәнібектің көзін көргені бар, көрмегені бар. Оның рухыменен нәрленгендер, рухымен жігерленгендерді бүгін сіздердің алдарыңызға шақырамыз. Ағайын, мұнда үлкен-үлкен кісілер отыр, жастар отыр,
Біз өз көбінші таңғаза музыка, жеңіл таптау, айғай, ұйғай, сол шулап айтқан әндерге үйірбіп бара жатқанымыз жасырын емес. Мұны жастарды ешкімде бізге ол қазір ұят әңгіме жастар туралы ғайбат айту. Бірақ шын мәнінде мынау өз елінің әніне, өз елінің мақамына, сазына елтімеген жас, ол французды, үнділікті, ағылшын дестен тандырады деп айта алмаймын. Тек ұлт мәдениеті арқылы дүниежүзілік дәрежеге жететінімізді жастарымыз толық түсінсе екен. Әйтпесе анау болған шырқауды, мынау болған шырқауды әдетке айналдырмасақ екен. Міне сіздердің Жәнібектеріңіз бар, қайраттарыңыз бар, Тұрсынғазы сәуле ардақтарыңыз бар. Осы еліктеу солықтау біздің маңдайымызға жазылып қалса да ағайын серпілейікші, шығайықшы, талайықшы өз шеңберімізді, өз биігімізді, өз деңгейімізді. Қазақ халқының деңгейі, биіктігі еш халықтан осал емес. Кеше көрген табасақал ақсақалдардың қалдырған өсиетін, мәдениетін, өнерін меңгеріп алсақ та 10 миллион қазақтың махаббатына бөленсек ешкімнен кем болмаймыз. Анағанда таныс болайық, анағанда танымал болайық, дүниежүзін баурайық деген сорақы уайымды, мен айтам уайым, ол тұрақылық, амбиция. Өз халқының көңілінен шықпаған өнерпаз өзге халықтың ардақтысы бола алмайды.